Қазақстанда құқықтық реформаларды қолдау жөніндегі Еуроодақ пен Еуропа кеңесінің 4 жылғы бағдарламасы елдегі құқықтық реформаның жүзеге асуына айтарлықтай үлес қосты. Страсбургте Еуропа кеңесі парламенттік ассамблеясы жазғы сессиясының алаңында өткен арнайы форумда қатысушылар осындай пікір білдірді. Аталған бағдарламаны жүзеге асырудағы Еуропа кеңесімен арадағы ынтымақтастық Қазақстанның сыртқы саясатының негізгі басымдықтарының бірі. Бұл туралы форумда сыртқы істер вице-министрі Роман Василенко мәлімдеді. Ол өз сөзінде Қазақстан президентінің бастамасымен елімізде соттар тәуелсіздігін нығайту және адам құқықтарын қорғау, қылмыстық атқару жүйесінің ашықтығына және әкімшілік аппараттардың тиімділігін арттыруға бағытталған шаралар іске асатынын атап өтті. Жоғарғы сот аппаратының басшысы Ербол Өмірәлиев құқықтық реформаны жүзеге асыру үшін елімізде сот жүйесін жаңғырту бойынша арнайы комиссия құрылғанын және жоғары кәсіби әділет жүйесін құру жөніндегі жоспар қабылданғанын хабарлады. Осы реформалардың арқасында мемлекеттің қылмыстық заңнамасы, экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы елдерінің тәжірибесімен біртіндеп үндесетін болады. Мен форумның қорытындысын жоғары бағалаймын. Екі жақтың ынтымақтастығы мінсіз болды. Қазақстан мамандарының жоғары біліктілігі елдеріңіздегі сот жүйесін реформалауға зор үлесін қосты. Мен Қазақстан мен Еуропалық кеңес сот төрелігінің реформасы аясындағы әріптестігіне таңғалдым. Өзімнің жеке тәжірибемде сіздің еліңіз бен Еуропа кеңесінің Венециандық комиссиясының құқықтық және басқа да салалардағы өзара іс-қимылы жоғары деңгейде екенін растайды. Форум алаңында сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенко бірнеше кездесу өткізді. Еуропа кеңесі бас хатшысының орынбасары Габриэля Баттаини Драгонимен әңгіме барысында қос тарап заңның үстемдік құруымен адам құқығын қорғау саласындағы әріптестікті талқылады. Кездесу осы бағдарламаның контекстінде Қазақстан дамуын айқын көрсетті. Біз Қазақстандағы құқықтық жағдайға ұзақ уақыт әсер ететін нақты тұрақты нәтижелерге қол жеткізгенімізге өте қуаныштымыз. Қазақстан сот төрелігінің тиімділігі саласында Венециялық комиссияның бақылаушысы болып бекітілді. Бұл шынымен де нақты нәтижеге қол жеткізілгендігінің дәлелі. Менің ойымша біздің серіктестігіміздің болашағы Қазақстанмен тығыз және тікелей ынтымақтастыққа байланысты. Мен Қазақстанда бірнеше рет халықаралық сайлау байқаушысы ретінде жұмыс істедім. Және сіздің еліңіздің құқықтық жүйесін реформалау жолындағы батыстық стандарттарды қабылдаудағы әдіснамасын жоғары бағалаймын. Страсбургтегі арнайы форумға қатысушылар ынтымақтастықты әрі қарай да жалғастыру мен кеңейту жолында жарқын келешек пен өзара қызығушылықтың бар екенін атап өтті. Талғатбек Абдығожаев, Жанат Эрнест, Страсбург, Франциядан. Хабар 24.